мен дегенде кейбір адамдар хабарласады да, солар айтады да, менің ұстазым аққу дейді, менің ұстазым айтса дейді сізді тыңдамасын деп дейді. Міне осы ол енді Неге деймін ғой, білмеймін, сізді тыңдамасын деп айтса дейді, яғни сізді. енді жаппай қазір осындай болып жатыр. Өйткені пирдің түр түрі бар. Мынау әбжәтті зерттеп жатқандар бар. Әбжәтпенен біз мына Құран сонымен оқып сонымен әбжәтпен жүреміз дейді да, олар да пирге айналған. Олар да айтады дейді, мына тоқпар деген бір қауіпті біреу шықты деп. Себебі не? Шынында мен оларға енді шынымен қауіп төндіремін. Қауіп төндіретін себебім қазір сондай шәкірттерді дайындап жатырмын. Соларға қарсы біз енді әскер жинап жатырмыз, былай айтқанда ғылым мектебі деген. Яғни біз сол осы пирлікті, біз қазіргі мына немес, біз пирліктерді жоюымыз керек бірінші. Бұл пирлікті жойылмай ешқашан да қазақтың мына бағы ашылмайды. Себебі бүкіл мына дерек, шындық, неғылы Құранның жалғанудың бәрі пирліктен жоюмен меңгерумен болады. Яғни бұрында аталарымыз айтқан пирден машайық қашып құтылды дейді. Қазіргі мына біздің тарихатымыз, қазіргі осы арабтан келген дін салтымыз, масқамымыздың бәрі әйелдерді қалай төмен тұқыртып, ана дәретінесін мына дәрет киіммен, намаз дәретпен жүргізіп, бірақ оған білім бермеу керек, оларға ешқандай мына надандықта ұстау керек дейді да. Ол оңай. Ондай кезде еркекке кедергі жоқ. Еркек өзінің анау ойына не келсе соны айтып жүріп жүреді әйелге. Бірақ ол үшін ол жағдайда біз діл әйелді таппай төмен ұстау керек. Төмен. Ондай жағдайда бірақ заманға сай діл дамымайды. Өзі ғылым өркениеті болмайды. А Европаның несінде ол әйелдер қоса білім алып жатыр, ол қанға жазылып жатыр. Керек сонымен мына біздің бүкіл білім өнерін Европаның алып соған қызып отқан мәнісі сонда. Бірақ керісінше оларда енді мына адамдық жан жоғалып кетті. Бұндай жаңа жан жоғалып кетеді. Жан жоғалып кетті. Енді заман әлемдегі бүкіл жан өсіру тоқтады. Сондықтан бірге пассионарлық дейді, бұл қазақ халқына келді. Біз не істейміз? Біз енді өте ауыр. Біз мына сол Европаның бүкіл мына білім несін соғалтымен алуымыз керек, нәсілдерін аламыз жалған алып. Бірақ бізге фильтр болып орыс арқылы алуымыз керек. Көрдіңіз ба? Бізге Алла Тағала оңай айтып қойған, орыс арқылы алуымыз керек. Орыс біздің арамызда елік. Орысша сөйлемейтін қазақ жоқ қой. Енді дұрыс қой, осы келдік енді. Енді біз енді жан ғылымын өсіру үшін біз қазақ тілін міндетті түрде керек. Әлемдегі ең жанды өсіретін қазақтың тілі ғана. Бұны ертең түп әлем білетін болады. Сөз қуаты, ұзын сөз, жанды өсіру, мына өмірге мына номадтық ұрпақтарды алып келу қазақтың ғана үлесінде тұр да. Міне осын біз енді 100 мың ғана қазақ осындай қалыптасады. Бірақ 100 мың халық қазақ қана қалыптасқанмен де біз қазақтың қалған бүкіл нелерінде ең болмаса бір 7 атаға дейін ұрпақтар айтындай біз құтқаруымыз керек мінекей. Осындай біз ұлтты қайтадан қалыптастыруымыз. Сондықтан міне қазір мына ғылым мектебі ол егер де әйел адам перге айналмаса, неге қауіпті? Нені қауіпті себебі? Соның бірі мысалы менің әйелімнен қазір көп тақуа жоқ айналғанда. Солай тәрбиеледік. Қолынан білезік тағып не қылып, өйткені оны не істеймін мен? Қолындағы несін, тамақ беруге несін не қыламын да? Мен қазір мысалы қазақтан болса үшеуртақ әйелдің қолынан тамақ жыламын. Өйт қолында у болмау керек, қолында нұр болу керек. Сондай дәрежеге келді, бірақ мен әйелімнің бір несі білім алуға онша ықылас болмады, немерелермен қолы тимеді. Білімнен сонан кейін не пайда болды? Бірте бірте жаңағы балдармен жүргеннен кейін намаз уақытылы оқытылмады бір. Сосын арасында енді мен тыйым салдым, келін үнемі енді айналып келгенде қазір жастар келіндердің осындай жағдайлар көп болып жатыр. Келін білегін ашып жібереді. Білегін ашып жібергеннен кейін баламның ұрығы білегіне жазылады, ол у болып неге тамаққа қосылады. Мен тыйым салдым әйеліме, сен мына немен келіннің қолынан тамақ ішпе, балдармен отырма, бөлек мен меншілеп балдарымнан мені ажыратасың ба деді. Ол сонымен не қылды, ана пері келін арқылы әйеліме кіріп алды, сосын маған қарсы шықты, сенікі дұрыс емес деген. Яғни ата аруақ маған былай айтып тұр, сен адастың дейді. Енді онда Құранда тұр ғой, еркектерді артық жараттым деді. Оны маған күні бұрын ескертіп болды аянменен, абай боларсың деді. Мұхаммед пайғамбардан кездесіп онда да ескертті, енді сені мойнына ұстаймын. Мінекей қазір менің мойнымда ақтақ тұр, ібіліспен неған кел тырнақтың өзі тұр. Мен сол кезде боламын, маған енді әйелдер арқылы бір үлкен бір шабуыл болады деп күтіп жүрдім. Міне осындай жағдайменен қарап отырсаң, қазір менің әйелімнен артық көріп келе жоқ бұл ата жолында. Бүкіл барлығын сақталады, бірақ ол мен үшін қауіпті, қалған халық емес. Мінекей көрдің ба, егер де мені құлататын болса, ол кезде ата жолының қазір жазбасы біршама уақытқа дейін талай тоқ бергендер қазақта туылар шығар, бірақ қайттан тағы дайындайын дегенше уақыт ұтылады.
қазір енді мен үнді жалғастырып келдім ғой. Сондықтан маған қалайдан қолауға болмайды. Қалайдан мен оны өзім шәкірттер дайындап солар өткізім керек. Сонан кейін Алла Тағала алса ішқанда мен ризамын да. Бұл тұрған мен ғылым ғой енді. Осы кілтті үнді жалғастыру керек. Сонымен амал жоқ, мен кетуіме тура келді. Бұның не пайда болды? Ол енді бұл шәкірттерімден жаңағы келінімнің шешесі аққудың ең жоғары сатысына жетті. Бірақ ордаға келгенде мойын жабады. Ордадан тыс жерде сырттан байқаймын, мойын ашырып мен оған мән бермедім да. Онда енді қаталдық керек еді, бірақ мен сөйте сөйте өтті де ол мойынға жылан оралды да, мінекей ол айналып келді де, қазір соның өз күйеуін де бұнасын айналып бір-біріне беріледі ғой. Анау қызына қарап, шешесіне қарап қызын ал деген. Осындай жағдай. Енді бұл ең, мен қазір айтып отқаным, ең жоғары ата жолындағы мынау сол мына Құранның үнін меңгеріп, осы мына ата жол жазып көмектескендердің жағдайы. Ал енді қалғандар қандай? Қалғандар мүлде төменгі дәрежеде терілер, олар перілер өткен, олар осында қазіргі осында талай жігіттер келеді. Мен ақпарат қайдан алып отырсың десем, мен әйелім аққу дейді, сол арқылы деді. Онда әйелім пері десем ашуланады маған. Неге деп айтасыз деп. Өйткені ең бірінші мынау еркек бұрынғы біздің аталарымыздың, әулілеріміздің елден жырақ жүрген шәкәрім атамыздың кемпірінің жоқ қуаты, ғылымынан жоқ суаты деп тау тас кезіп кеткен бірінші адам, мына еркек адам жоғары ұрыққа жалсын, ас адал болу керек. Бірінші тамақ. Ас ауру астанын. Егер де сол тамақты тазалап беретін әйел, білезікті әйел болмаса, білезікті тақуа таза әйел болмаса, онда тамақтың қуаты болмайды. Ана сол тамақ арқылы пері еркекке енеді. Екінші мынау, бұл жерде мынау ұйқы дұрыс болу керек. Ұйықтайтын жер таза болу керек. Ол жерде мүмкін қазір біздеріміз ешқандай көрінгі дәретсіз адам кірмейді. Кірген адам барамыз, мына ұйықтайтын жер таза болу керек. Міне, ұйқы дұрыс болу керек. Тұратын жер, яғни тұратын жерің ол міндетті түрде таза болу керек. Үшінші жағдай мынау, яғни кіргенде үйге кіргенде адамды аластатып. Иә, үшінші жағдай бұл жерде мынау сенің. Кейде мен кейде мен далада жүрмін ғой, кедеден кешкісін таксовать етемін. Иә. Яндекс таксидегі шыққан ғой, сол кезде деген енді зарплата жетпейді, кредит бар деген сияқты. Сонда деген әртүрлі адамдар отырады машинада, иісін сеземін. Сосын үйге кіріп жатқанда кіргім келмейді, жаңағы иіс өзіммен алып барамын ба деп қорқамын да. Бірақ әйелім енді мені аластамайды ғой. Иә. Сонымен кіремін бірақ. Осы жүрегім сезіп тұрады, осы аластау керек еді ғой. Иә, енді қазіргі міне осы неғып жатқанымыз осының үшінші мынау адам тіл, тіл өзі мына сенің тіптен тілден мына ойыңның өзінде деп бір жамандық ойламайды ешкімге. Қандай бір не болсын, тек қана жақсы жағын көру керек. Біреудің сөзін жамандығын таратушы болуға болмайды да. Сонымен осы біз мына ғылым мектебінің негізі бірінші әуелі мына аққуларды тазартпаса, тамақ беруші, үйді ұстаушы еркектерді тәрбиелемесе, біз еркектер ешқашан шығамыз. Көп еркектер келіп жатыр. Ол айтады, мен әйелім дәретсіз дейді. Мен қолымнан келмейді дейді, айтқан істемейді дейді. Міне. Енді ол таза тамақ ішпегеннен кейін, ұйықтайтын жері дұрыс болмаған деген, әйелінің қой арам болғаннан кейін ол ешқашан рухани оянылмайды. Ол ел басқару ондай қабілетке жете алмайды, ақбақсылық. Сондықтан біздің мақсатымыз қазір ақбақсылық не ол? Ол сол үшін не істеуіміз керек? Әйелдердің ішіндегі ең ішінде таңдалу өзі көнген, өз еркімен ізденген әйелдің ішіндегі жыландарын өлтіру керек. Енді маған біреу хабарласып айтады. Аға дейді, мен сіздің алдыңызға бара алмадым, бірақ мен бір көрдім дейді, сізге ұқсайды дейді, бір кісі отыр екен дейді, алдында құмыраның ішінде жыландар бар дейді, алдында. Сол жыландарды дейді, жаймен ана бүйтіп қолымен бүйтіп ойнатып отыр дейді. Сөйтіп отырып арасында басын түртіп қалса, ана жылан бүйтіп құлап өліп жатыр дейді да. Соны көрдім дейді да. Түс көрдім дейді. Иә, түс көрдім, аян көрдім. Мен айттым, енді сол сізге ұқсайды дейді. Енді оған астыр мен оның құпиясын шешкен жоқпын да, ол болмайды айта беруге. Көбісі енді маған айтады, енді сондай мына әйел мен еркектің арасында ауысып тұрады ғой. Кілт әйелде тұрады. Мен бірінші айтамын, әйел келсін, сонан кейін күйеу келсін деп. Ана әйелдің ішінде жыланды өлтіру керек қой. Соған біреулер айтады, сіз неге маған түсіндірмейсіз, маған түсіндіріңіз дейді да. Оны түсіндіруге болмайды. Осында қазір жыланды өлтіргенді қазір осыдан өтіп жатыр. Кеше Оралдан үш аққу келді. Алматыдан 8 аққу келді. Аққу арасында бір сұңқар бар, 7 аққу бар. Қызылордада екеуміз бар. Осында енді шамалы көбейіп келеді. Бірақ бұл енді оңай емес. Қостанайдан біреу келді, осында өлтіріп кетті. Бірақ оның кезінде ол арпалыс болады. Өйткені іштен шыққаннан жыландар бейнеленеді. Қайтадан өзінің көлеңкелері өзіне шабуыл жасайды. Қандағы мына жану бастады. Көбісі беті қайтып қалады. Сондықтан мына еркектер қамшыға көтере алмайды, яғни көтере алмайды, жүре алмайды, жүре алмайды. Еркектер мысалы бір рет қамшыдан өткеннен кейін екінші қайтып қандай батырмын, кереметтім десе де жоламай қояды. Себебі неге? Әйелі дұрыс тамақ бермейді,
арам менен не кылат, ана кайтадан кирип алат да, аны иштеги пир башкарып турат, аны коркунуч салып турат, келтирмей коет. Сондуктан казыр бир эң биринчи мына биз аккуларды тазартуубуз керек. Эң бир солардын ичинде жыландарды өлтүрүүбүз керек, бирок бул узак убакыт. Бизге казыр эч ким болгон көмөк берип аткан жок. Жылан дегенде түшүнбөсүң энерги, энергетик түрдө го. Энергетик турга жылан адам өзү ичинде курттар болотун көрсөткөн го. Казыр түшүрүп атыр го. Бул түшүрүүгө болмойт курттарды. Сол курт кой. Жылан деген курт. Курт аркылуу биз мына эгерде дейт курттамаса әлемде мына тиричилик курт болмаса тиричилик токтойт дейт. Роктор айтты. Бәрі курттан басталат да. Курттайды, курттандан барып белок, сонан барып тиричилик басталат. Тиричиликтин бәрі сонан турат. Сондуктан эң жогорку дәрежеде курт курт ол жылан. Ол жылан адамда гана болот да. Кейде мисалы казыр карны кампыйган эркектерди карасаң, ичинде 40-42 ден жылан жүр. Курт жүр. Карны кампыйып эмне? Яны ол бир арам менен байланыштуу. Я ол башка жагын кирип кирип атыр. Сондуктан бул энди менен буну көп кыпияларын айтып, шешип көшүшкө калкка бир баяндауга да болмойт. Азыр аны жеке-жеке кейде айтабыз. Ар ким өзүнүн ички дүйнөсүн көрөдү. Кандай байланыш болмолады казыр энди бирок осыган биздерге каршы үлкен казыр бир ата жолунун көзүндө деп бир өз ара согуш башталды. Өз согуш көбүсү мынау мына ичинде пирси барлар, пирси өскөндөр, алар түс көрүш болот. Алар көрүп кел болот. Мине калыптуу жолда мисалы сенин 70% бүкүл эң айтып атат. Ай болот дейт, сен энди пален күн мындай боласың, абай бол. Мен мага түспөн көрсөт дейт. Карасаң дәл келетин. Сен соган сенесиң, буйсың, сүйтүп жүргөн кезде бир саган керек нерсени оган карама карсы коет да. Мунун истеуге болмайт дейт. Болду. Жолун кесип тастайт да. Сонда Иблистин айткан мен туура жолда отурып алам деген. Яғни сенин шығатын мына баспалдагыңга энди басам деген убакта тагдырыңа сол эсик жауып отурат. Сен калай да дүйнө түшкөндө байлануу керек. Казиргі бизден кабар келип атыр. Ата жолундагы, ата жолуна келген, ата жолунун аккуу сынкалар кезинде нурду алды. Сону калай болсолай пайланды. Сонун баарын кадим чыккан сыяктуу инге тыгылып алды дейт энди. Энди солорун чыгатын убакыт болду дейт. Олар чыккан кезде бирин-бирин жейт дейт. Жеу басталды. Яғни бирин-бирин алдау, бирин-бирин арбау, көрө алмастык, бир-бирине кадимги мына кара кубатты бир-бирине алмаштыруу осы ата жолунун ичинде башталды мине. Бунун артында эмне тур? Бул Иблиске гана пайдалы. Себеби эмне? Кез келген мынау акылы бар, эст азамат, казыр канчама кыйналып атат, кеше имамдар байкамай айтты, ар убакка каршы болду, канчама адам баласыз, канчама адам ауырып атыр, канчама адам мына емканалардан дарыгерлердин арасынан шипа таба алмай атыр. Айналып келгенде анын бир ак нерсеси бар, ото ата жолу аркылуу сал гана амалын жасап, өзүнүн тагдырын кайта тауып, шипасын алууга болот, былай дурус жолго түшүүгө болот. Яны руханий оянат, сосын ары карай өзүнүн жол жобасына жылат. Сонун жолун жабу, мынеки биз казыр ак кусундардын кызметин айналып атыр да. Мине бул бир. Экинчиден тагы мындай жагдай болот. Мен өткөндө өзүн мынау акылым менен эсепшот курдук го. Корго казыр 3-4 адам өзү каражаттарын салды. Оган мындай рахмат, айтыр шалды. Сел де болсо көмөк жардам болуп атыр биздин булай-булай жүрүп турумузга. Бирок мындай жагдай болуп атыр. Мына көбүр аян көрөт. Менин күйөөм дейт, бирөө айтат, шешеси айтыпты мына көр казып коюпту сен осында келип жатасың деп айтты. Маған хабарласты. Түнде жылап көзіне жасам жыламсырап кетет дейді да. Енді мен ол айттым әйеліне, олай болса сендер ана құрбандық не қылыңдарды әуелер зираттау керек десем айтады, біз оған дейді, біз өзіміз күйім табысы аз, дұрыс қой енді сондай көп қой енді мұқтажым, табысы аз, біз оған зираттауға шамамыз келмейді. Енді құрбандық шалыңдар десем, өткенде ғана біз құрбандық шалдық қой дейді. Көрдің ба, сол құрбандықтың жауабы келіп тұрған. Бирок осындай тагы мындай болуп атыр энди. Курбандык көбүс көрсөт, курбандык үйүнөн шалат, тууган туустарын чакырат. Алар калай болсолай эркеги жалаң бас, әйелин ана үйүнүн касына келип шал болгон болмаса жалаң бас келет. Үйдүн иши тазармаган, сонун менен куран ана отуруп тамакты берет. Куран тамак дегенде болуп турган неше түрлү курт таракандар көрүп жүр, анын ийисмен бирге ана бейнеленген адамдар куран окулган сайын онун сайын болот. Ар убакта терезенин сыртынан кадимги жылап турат да, кире алмайт. Куран кабылды болмайт. Сосын мына мен айтып аткан, сендер бәрі ондай жағдайларың болмайтын болса, сендер онда дұрысы мына неге ата жолын есепшотын аударыңдар 20 000-ды. Сөйтіңдер, несін жіберіңдер. Біз қатым Құран шығарайық. Мен қазір мысалы 5 сайын осы келген елдермен Құран оқып отырам, қатым Құран шығарып отырам. Яғни мына жерде жұлдызбенен жалғанып тұрғаннан кейін, көкпен жалғанып тұрғаннан кейін ол несі тез жетеді. Бакыштат кабыл болот. Экинчи жагынан ар кимдин өзү ар убакыт сонун бакылап тургу. Сен канча садака бердиң, кимге бердиң деп.
осындай бір уақытша қазір мына аруақтарды жалғануға, осындай бәлелерден аласталуға, бұл енді қорытқа осындай жағдай жеңілдік болар еді, бірақ оның көбісі әлі бұның несіне жетпегеннен кейін сенбейді да, наным жоқ. Ата жолына деген наным жоқ, осындай болады деген. Ал оны нанымды да енді қалыптастырдың, біздің ақ ұлсын қалдарының түрі, олар қазір мына біздің мына ғылым мектебіне қарсы соғыс ашып жатыр. Осы Астанада да соғыс ашып жатыр. Оралда бір Жақсыбай дейді ме, бір жігіт шақырып алып, бала шағаларының келіндер ана тоқ берген деген бәле шығыпты, мен оған қарсы не қыламын деп жатыр дейді. Ай, оны не болып жатыр? Қаншама адамды өзімен бірге орға шығуға дайындап жатыр міне. Әбілеске болса керек мінекей. Бізге қалай да ата жол осылай бірін-бірін құрту. Әбілестің ол өзінің жобасы ғой. Бұны бірақ қазір бізге, бұны біз қазір айтып отырмыз, санаулыған адам түсінеді, бұны ел билік ешқашан түсінбейді, дін министрі де мына отырған масқапшын елдерде олар да түсінбейді. Себебі олардың бәрін өзінің ақылдарын өткен замандағы сөздерге, өткен замандағы ұғымдарға, өткен замандағы құлшылық ісіне байлап, қарапайым ғана уақыт деген ұғымды жоғалтқан. Себебі қазір мына мәуліт айында бүкіл қазақ болып біз мәуілтті көкөк болып мәуліт шақыратын болсақ, мәуліт шақыру керек, мәуліт тойламайды, мәуліт шақыру керек. Пайғамбарымыздың мына 11-нен 12-ге қараған күніне әркім өзі әруақтарға былай бір құрбандық шалып осындай бір құран оқылатын болса, бізде көп нәрсе жеңілдіреді. Мына кәдімгі құрбан айттан кейінгі жағдай сияқты көп нәрсе, мынандай мына қардың су апаттарынан тасаттық жасау керек. Көше көшеге тасаттық жасады. Мен айтып жатырмын, тасаттық жасаңдар, тасаттықты дастархан жасап не қылмаңдар, өйткені оған қазір қазақ халқы дайын емес. Себебі тасаттық дегенде тасаттық деген бұрынғы замандарда мына егінді егердің алдында көктемде жауын шашынға, әртүрлі бәле жайлардағы мынау жаулардың шапқыншылығынан қорғануға, сосындайларға халық жинап тасаттық жасаған. Яғни көп болып мен алып ортаға малды қойып құрбан шалып қаншалып алаталаны тілеген. Ол кезде енді бір барлық таза болды, бір қазаннан тамақ шығып, ал қазіргі жағдай керінше. Қазіргі жағдайда біз жинап аламыз, ресторанға жинаймыз, үйіме жинаймыз, келген адамдардың бәрі келет, мен жұмыстан келе жатыр едім дейді да, келеді қолында жумайды, я болмаса бір қолын жуса қарасын үмітте дәретті жоқ, үстіндегі сасық иіспен дастарханға отырады, құран оқылады, ол табаққа араласады да неше түрлі құртқа тарханға айналады, екінші келіп оның артынан сен келіп жейсің. Міне осындай бұл ауру таратып жатырмыз біз. Осы мына кешегі Шымкенттегі жағдайда да бізге алдын ала хабар келді, шемішкіден адамдардың іші құрттап, онан кейін уланып басталады деп. Міне қазір енді бұл ештеңе емес. Енді кезі мына қырғызда ресторандан уланды ғой, қазір біздің әйелдерімізден осы тамақ саласында жүрген әйелдеріміздің бәрі көбісі күндіз жалаңбас жүреді, қалай осылай етегін ашып жүреді, барады да ана асханада мүмкін бірдеме киетін шығар, үстерінің бәрі сасық, қолдарында у бар, іштеріндегі жыландары алладан келген нұрғашыдан көбісі өліп жатыр, сол сасық иіс тамаққа араласып жатыр, халық улана береді, улана береді. Бұның себебін татпай кеше Карашидегі жағдай сияқты тағы да үлкен арпалыс келеді, ел бүгіледі деп отыр, ел қиналатын болады. Сосын барып сол кезде барып елбасымыз амал жоқ шешім шығарып соған келеді, бірақ қоған жеткізудің не керегі бар ағайындар? Сонымен бұл қазір елдің бүгіліп, елдің өзі қиналып барып, біз бәрі мүмкін бәрі айналып келгенде соған келіп тірелеміз. Осыдан бұрын кезінде ата жолын соттаған кезде садақаменен байы батыр, бұның бәрі секта болып кетті дегенмен, айналып келгенде елбасымыздың өзі соған келді, рухани жаңғыру деп. Бірақ рухани жаңғырудың өзі қарама қарсы мына Әбілестің жобасымен байланып кетті да, барлық жерде музей ашамыз, біз не қыламыз, соны халық рухани оянады деп. Жоқ, онан рухани оянып жатқан жоқ, онан қазір өзгеріс болып жатқан жоқ ешқандай. Бізге қалай да мына жер қуаттарын ашу керек, жер қуат қойнауындарын ашу керек, халықты соған иманға шақыру керек, көп насихатты тарату керек. Бірақ оған ол жолына тұратын қазір білмеймін, енді мен әзір еркектер көріп жатқан жоқпын. Ал еркектердің көрінбей жатқан себебінің бәрі мына айналайын осы өзіңіздің әйелдерімізден болып жатыр да. Арам тамақпен тамақтандырғаннан кейін осындай ішіндегі мына көбісінің бір өзін өзі мына өліп жатқандары бар, жыландары бар, немесе ішінде уын шашып тұрған жыландары бар сөзімен бейнеленіп, осылардың бәрі қазір біздің еркектердің мәңгүттенуіне, етек басты болуына, түрлі жыныстық ауруына ұшырауына себеп болып жатыр. Бұл енді үлкен қазаққа келген қасірет. Біз әуелі осы әйелдеріміздің басына жаулық тарып, етек тарып, ішіндегі сасық істерін тарап, соның енді ішіндегі сол перілерін, жыландарын өлтіретін ақбақсыларды дайындамай, еркектерді дайындамай, біз бұл қасіреттен құтылу әзірге өте қиын. Бұның бәрі енді айналып келгенде адам баласының бүкіл мына қылығы, бүкіл біз білімі болсын,
барлық өзінің мінезі адам сыртқы өрісінде тұрады. Мінекей. Сол өріс, өсенің мына киім қорыстарының жаңағы киіміне қарап қарсы алады, ақылына қарап шығарып салады дегеннің өзі үлкен осындай бір даналықпен байланысты болып тұр да, яғни адамның жеті өрісі толық қалыптаспай, жеті өрісі түгелденіп оның сыртында арқа сауыты болмай, біз ешқашан да адамдықты меңгеріп, жанымыз көркейіп, бізден мына дұрыс текті ұрпақ тарайды деген оның бәрі жалған нәрсе де. Біз ұрпақтарымыздың қазір аман алып қалу үшін болашақты осындай зұлматтардан біз қалайда енді осы бір неге бір шешімге келуіміз керек. Біз Құдайдың хабарын тыңдауымыз керек. Яғни біздің қоғам бір жаңағы малдық деңгейде жүру адам көбі. Иә, малдық деңгейде. Малдық деңгей деген негізі аяқпен байланысты ғой. Абай атамыздың арттағы майда көңіл жүр, шақырсаң ола келеме деген ана адамның көңілі хайуандық дәрежеге түскен кезде ана құйрықпен артымен ойланады дейді ғой. Қазір біз сондай деңгейге түсіп кеттік мінекей. Біз аяқпен ойланамыз да, баспен ойланбаймыз біз. Баспен ойлану үшін енді баспен ойлану үшін әрине ол біздің қазақтың өзінің дәстүрі, қазақтың өзінің киімі, қазақтың өзінің салты керек. Сонымен бірге мына дәстүрдің де тозығы бар. Осы дәстүрдің тозығы бар дегенде неге айтқан? Қазір дәстүрдің тозығы біздің мынау қазір осы шамал нәрсе болса, ой біз ата бабаға аруаққа құран оқытып жатырмыз, біз Құдай тамақ беріп жатырмыз дейміз да, көрші көлемді шақырамыз, той қылып баланы аламыз, кейде артын араққа айналдырып жібереді, сөйтеді да анау. Қазір біз сол Құдай тамағымыз сол ауруды бір бірімізді жұқтыратын дәстүрге айналды. Мінекей қазір көшеден барады да тамақ дайындап неғып жатырмыз, тойды шашып жатырмыз, көшеден тамақ жеп жатырмыз. Осылардың бәрі біздің мына өрісімізде тұрған ауруларды бір бірімізге алмастыратын дәстүрге айналды. Яғни бұл тозған дәстүр. Көрдіңіз бе? Осының бәрі бұл заманға қарай біз енді тағы біздің тағамдарымыздың бәрін ғылыммен жүйелеу керек. Біз анау бәрі бір мынау қайсысы бір дұрыс болса, жаңағы көп өнім берсе, қайсысынан біз пайда табатын болсақ, қазір сол бүкіл мынау біздің бизнесмен айналысып жатқан осы кәсіпкерлердің бәрі сондайды әкеліп жатыр да, шетелден тасып жатыр. Мына өтімді болса сон деп. Қарап отырсаң қазір мынау Қытайдан алып жатқан күріш, Россиядан келіп жатқан күріштерді тышқан жемейді екен. Тышқан жемейді. Ең соның қасы дейді, біз дейді сол мына қоймаға дейді, Қызылорданың анау ақ маржанын алып келсек дейді, сол заматында дейді, ертең үлгере алмайды, қаптарың бәрін тесіп кетеді дейді тышқан. Неге? Себебі неге? Онда у жоқ, онда не? Сондықтан бұл тағы да мынандай нәрсе болып жатыр, қылысымнан хабар келіп жатыр, шымшықтың да асын адалдап беріңдер дейді. Яғни біз жерді қазір былғап жатырмыз. Біз қазір қаншама мына қоқыстардың бәрі кез келген жерге тастап жатырмыз. Сол қоқыстарға бізді соны жағай десек, соны біз өңдеуге бізге ақшаны қимай отырмыз да. Бізге сонда қана оның бәрі жер уланып жатыр. Зауыт жасап жатыр. Мейлі ғой, жер уланып жатыр. Оған қайта біз инвестиция емес, оған кәдімгі үкіметтің қорынан осы қазынадан ақша бөлу керек. Біз осы сондықтан әр адамның қазір тағам тастап жатыр. Біз мына құрт құмырсқаның өзіне, мына құстардың өзіне егін егіп, соны ормай тастап кетуіміз керек та. Мына адаласып беруіміз керек. Біз қазір мына Қытайға жер сатып, Қытайға жер беріп, жерден көбейтеміз, біз қайта орман тоғайымыз көбейтуіміз керек. Біз жан-жануарларымызға сол адаласып беретіндей сондай жағдайға жетуіміз керек. Сонда сол жер қуаттанатын болса, біздің табиғатымыз қуаттанатын болса, біз жан-жануарларымыз көбейсе, сонда ғана біз қазақ халқын осы мемлекеттің денсаушылығымыз жинайды да. Біз денсаушылық қуатты біз тамақтан ғана алмаймыз, біз жаратылыстан аламыз, біз жәндіктерден аламыз, біз хайуандардан аламыз, біз өсімдіктерден аламыз, біз жер анадан, жүректен қуат аламыз. Сондықтан бұны осының бәрін қайта қарау керек. Осы қуатымыздың бәрін біз бұзғаннан кейін, осы жүйе бұзылғаннан кейін біз жан өнімін осындай қазір біз мінекей әрі осы уақытқа дейін біз кезінде қарап отырсам, бала кезімде мен 8 марттың кезінде аяқ киім шешіп жалаң аяқ кетем, жер жылы болатын тұғын да, жердің жылуын сезетінбіз. Бала кезімде солай өстік. Март дегенде көктем келді дейтін біз наурыз келді деп. Ал қазір міне қазір өзі сәуір айының ортасына жақындап қалдық, әлі қыста отырмыз. Бұның бәрі неде? Осы біздің пиғылымыздың ластап жатқан қуатымызды Алла тағала бізге жағып беріп жатыр да. Бұл Алланың рахымы, бұл Алланың бізге азабы емес. Алланың рахымы, азапты біз өзіміз ғана жасамадым. Енді тағы да мына сауалдар көп қойылып жатқан, көп жазып жатыр ана телефонменен шәкәрім телефон сұрайды да, мен түсінбейді деп.
ағайын туғандар бұл түс деген нәрсе өте, енді біз қазір дұрыс қой, енді мен енді бір халықтың алдына шығып қалғасын бір түс жорушыға айналған шығар, бірақ айналып келген түс жорайтын қазір қасиеттілер көп халықтың арасында. Ол әсіресе мына еркектер бар, небір білімді соған, мына имамдардың да арасында көп түс жорайтындар. Сондықтан ол халықтың арасында осыларды жарыққа шығару керек бір. Сосын телефонмен ешқашан да түс жорылмайды, оны адам тану керек бірінші. Маңдай түс телефонмен айтып, мен айтам, оны да енді жарайды, онда WhatsApp-қа жазыңыз, мен санама не салады, соны мен жазармын деймін де. Өйткені әр адамға бір түстің өзі әртүрлі болып жорылады адамына қарай. Сонан кейін тағы да бір несі, біздің қазақ халқындағы бір тағы бір неміз, бізде мына осы нарықтық заман бірге жомарттық жойылып кеткен да. Алла тағаланың сұрауы бар, Мұхаммед пайғамбардан айтқан, сен қандай бір жақсылық көрсең де соның несін төлеу керек та. Қандай бір несін, шүкірлік деген сол ғой. Бізде не істейді қазір, түсін жорытып алады, немесе айтады, мынау қазір мынандай жағдай болып, мынау Жаңаөзен жақтан бір 30 шақты аққу сұңқарлар өздерінің несін байына дейін, баласына дейін сырқат белгісін қойдырды. Ал жарайды, мен аққуды байлап қойып соны сұраттым. Енді оның артында әруақ тұр ғой. Рахмет дейді біреулер, тіпті үнсіз қалды, ой осы ма мен ауырым деген сайын. Егер сен соның ауруды анықтау үшін сен егер де мына дәрігерлердің артына барсаң, қаншама ақшаң кетеді, қаншама уақытың кетеді. Ең болмаса енді сонымен айтамын ғой, сендер садақаларыңды беріп отырсаңдаршы енді деп. Қазір садақа мына түс жорығы да ол неге, ол айтылған нәрселердің бәрі тылсымнан келген хабарлар садақамен ғана бекиді. Садақасыз ол әшейін мына түс деген қорғасын сияқты, ол кез келген нәрсеге бөлініп кетеді. Жамандықты да садақамен қайтарады, жақсылықты да садақамен бекітеді. Сондықтан бізге бермесеңдер керек жоқ, бірақ міндетті түрде көршің бар, жарлы жақыбай бар, біз садақа беруші халыққа айналуымыз керек. Бұрынғы қазақтың халқында көршіден бірдемен алатын болсаң, табақ менен, иә болмаса табақ алатын болсаң, табақ босқа қайтарма дейді да, ішіне бірдеме салып бер дейді. Жай ғана табақ аласың, табақ алып кел дейді, 5-6 табақ алып келесің, бос табақ қой алып келген. Сонда мен сұрайтынмын, алып келген бос табақ алып келді ма, жуып бере сал дедім. Жоқ дейді, табақты босқа қайтаруға болмайды дейді. Неге? Мына қазақтың осындай бір үлкен бір мына мәдениеті болған. Біз қазір мәдениетімізді жоғалтып алдық. Көбісі рахмет дейді де қарап отырады, міндет сияқты да сонда. Ол аққу сұңқар болды, өзің сияқты адам қаншама уақыт соны еңбектенді, ізденді қылды. Ал ең болса ең болса олардың телефонына да төлеп тұратын, ақша жоқ та қазір, ана беріп тұратын. Қорытынды сөз енді бұлден жаңағы айтқандай қорытындылайтын уақытқа жеткен жоқ біз әр нәрсені. Бүгінгі жағдайды енді уақыт қасқа, неге сіздер азайтасыздар дегенде де бір сөздер шығып жатыр. Неге көп сөйлейсіңдер дейді. Неге көп сөйлейсіңдер деген бар, халыққа жағып болмын. Енді осы біздің айтып атқан, осыған дейінгі айтылған нәрселерде көп нәрсе айтылды. Көбісі кеп сіздердің арасында мындай сұраулар бар. Білмегенді сұраған айып емес қой деп. Рас, бұрынғы уақыттарда бұл сондай болған, өткенде біз қаттанған жоқпыз. Біз өзіміз оқи алған жоқпыз. Мынандай кәдімгі күнде мінекей интернет бар, барлығы да тұрған заман болған жоқ қой. Ол кездерде шынында білмегенің айып жоқ дейтін. Ал қазіргі заманда сен өзің тұрған нәрсені оқып ізденбей, оны тұрған нәрсені көрмей, сен мана ана пәлен жазушы, сен мынаны жазып бердің, сен маған түсіндіріп бер деген ол айып болады да. Маған көбісі осындай сауалдар қояды. Сосын ағайын туғандар, біздердің қазіргі уақытқа дейінгі шынында айтқан кезде бізге керекті нәрселердің бәрі жазылып болды. Ертең күні ертең не болатынын, қайда баратынымызды, оны қалай түзеуге болатынын бәрін біз жазып айтып шықтық. Енді ғана тек қайта қайта ішкі дүниесін үңіліп отырмыз да. Енді тағы жазылатын алда бар. Біз осыдан кейін 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін, 30 жылдан кейін қандай қазақ боламыз деген сауалдарға жауап беру ғана қалды. Сол үшін не істеу керек деген, мысалы жан ғылымы, оның ішкі дүниесі, келесі тақырып болсын, қандай болады екен, осындайларды келесі тақырыпта айтайық. Ал ендігі алайда мына іздеген жетер мұратқа дейді ғой, әркім осы ізденсе, әркім оқып білуге тырысса. Мен мына масхабты білу едім, осыдан артық болды, енді мен енді Құдайға жетіп баратын болдым. Мен енді мынау үш тіл мен ғылымды болып алдым, енді менен артық бақытты болатын адам болмайтын болды деген бұның бәрі, осының бәрі жалған. Өйткені біз әрқайсымыз білмейтін өмірді меңгеру үшін жаралғанбыз. Ал білмейтін өмір деген әлем. Әлем деген адамның мына жеті өрісінде тұр. Егер де адам ішін тазартып, соның нелерін мынау өзімізге 700 мына кристалдық дүниемізге
жазатын болсақ, біздің ішімізге бүкіл әлем сыйып кетеді. Бүкіл әлемнің ақпараты осы біздің адам деген әйел мен еркекке Алла Тағала біз бөліп бергенде бір тұтас. Сондықтан біз мына Абай атамыз айтқандай, ата анадан төртеу, атадан алтау туатын қазақ болай ағайындар. Мен енді қазір тағы да осындай бір жазып атырым. Мен Абайдай болмай, Құнанбай болсам екен, Құнандай болсам деп. Сол сияқты қазақ мына Құнанбай сияқты қатал еркектер көбейіп, біз әйелдерімізді мына жәннаттық, жұмсақтық, мейірімділікке бір жеткізетіндей бір қызмет қылса екен деп. Жәннат деген ол жұмсақ нәрсе. Жәннат деген мейірімділік. Жәннат деген осы мына адамның әр қайсының өзінде тұр да. Сен мейірімді болсаң, жомарт болсаң, сен мына жарық болсаң, ішкі дүниең міне жәннат деген адамның өзі. Міне. Біз осы өзімізден өзімізді жәннат жасап аламыз, бақшамызды өсіріп, егінімізді өсіріп, өрісімізден сосын барып өлгеннен кейін біз тәніміз жерге кетеді, ана өрісіміз жәннат болып орналады. Жәннат деген әр қайсымыз жәннаттық болайық ағайындар. Әмин.